Никсен Мунайгаз компаниясының 95 құбыр желісі жабылады. Альберта провинциясының энергетика басқарушы мекемесі осында шешім қабылдады. Сонымен бірге 15 лицензия бойынша кәсіпорынның қызметі де тоқтатылады. Бұған 5 миллион литр битум қоспасының құм мен мұнайдың төгілуі себеп болды. Бұл апат маусым айында орын алған. Алайда қадағалаушы органдар тексеріс аяқталғанын күтіп, енді оның нәтижесі бойынша қатаң жаза тағайындап отыр. Бүгінде оқиға орнында төгілген қара алтынды жою жұмыстары жүріп жатыр. CBS таратқан ақпаратқа сенсек, Никсен компаниясы жоғары қысымды құбырларды былтыр болған апаттың орнына орнатқан. Қазір біз ең алдымен жұмысшыларымыздың қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Сондай-ақ қоршаған орта мен табиғатқа келтіретін қауіп-қатерді барынша азайтуға тырысамыз.